77 жылдан кейін еленген ерлік. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2-ші дүниежүзілік соғыста ерлікпен қаза тапқан 3 майдангерге халық қаһарманы атағын берді. Әрі үздік әскери қызметкерлерге мемлекеттік награда табыстап, мерейлерін өсірді. Мерекесімен құттықтап, тәуелсіздігімізге нұқсан келтірген кез келген әрекетке тойтарыс беруге де дайын болуымыз керектігін ескертті. Отан қорғаушылар мерекесін Ақордада атап өту игі дәстүр. Бірақ бұл жолғы жиынның жөні бөлек. Президент ерекше қызметімен көзге түскен әскерилерді ғана емес, 2-ші дүниежүзілік соғыста ерлікпен қаза тапқан майдангерлерді де назардан тыс қалдырмады. Атаңызға айналған Ыбырайым Сүлейменов, Александр Несмиянов пен Төлеуғали Әбдібековке халық қаһарманы атағын берді. Айрықша ерекше белгісі алтын жұлдыз бен Отан ордені туысы Кемелбаева Айгүл Жолдасбайқызына тапсырылсын. Бұл тарихи әділдіктің орнауы деді президент. Өйткені үш жауынгер бірнеше мәрте кеңес одағының батыры атағына ұсынылса да ескерусіз қалып келген. Бірақ ерліктері ерекше. Төлеуғали Әбдібеков атақты мерген. Бір өзі майдан даласында 397 жаудың көзін жойған. Ал Александр Несмиянов жау қорғанысын бірінші болып бұзып, 20 фашистке жалғыз қарсы тұрғанына тарихи құжаттар дәлел. Ыбырайым Сүлейменов те құралайды көзге атқан мерген. Ол бір жылдың ішінде 289 жау әскерін жойды. Бұл ерлікте тарихи деректерде көрсетілген. Қазақтың қаһарман қызы Мәншүк Мәметова екеуі соңғы демі қалғанша жаумен арпалысып қаза тапты. Батыр атағына екеуі қатар ұсынылғанмен Ыбырайым Сүлейменовтың ерлігі жоғары деңгейде бағаланбады. Десе де есіл ерлерді осы уақытқа дейін жұрт ұлықтап келді. Батырлардың есімі ауылдар мен көшелерге берілді, ескерткіш орнатылды. Енді міне халық қаһарманы атанды. Осы күнді ұзақ күткен туыстарының қуанышында шек жоқ. Өзімнің арманым еді, мінекей арманым бүгін орындалғанын өзім сенемін де сенбейді де тұрмын. Жаңа Қасым Жомарт Тоқаев Кемелінің қолынан алған наградамның өзі мені уже көкке жеткізді. Жалпы 2-ші дүниежүзілік соғыста 500-ге жуық жерлесіміз кеңес одағының батыры атанған, бірақ ерлігі еленбей қалған өзге де майдангерлер жетерлік. Біз оларды ұмытпай ұлықтауымыз керек деді президент. Өткені ерлік ешқашан ескірмейді. Майдангер аға буын кейінгі ұрпаққа әрдайым үлгі өнеге. Бүгінде олардың жолын жалаған бейбіт көннің батырлары аз емес. Бүгінгінің батырлары Ақордаға арнайы шақыртумен келген. 70-тен астам офицерден бастап сержантқа дейін осында. Қасым Жомарт Тоқаев оларға әскери шен беріп, медальдарды кеудесіне тақты. Солардың бірі Қайрат Базарбай. Арысты жарылғыш заттан тазартқан ол жауынгерлік ерлігі үшін төсбелгісін алды. Жару жұмыстары өте қауіпті. Келген снарядтарды қатламандарға укладка жасап, снарядтарды қойып, байбектер жасап, оларды жарып жұмыстарын жүргізіп отырдық. Тәуелсіздіктің қадір қасиеті жердің тұтастығы мен елдің тыныштығында. Осы асыл құндылықтарды қарулы күштеріміз бен құқық қорғау органдары кірпік қақпай күзетуі тиіс. Қазақстан әуел бастан бейбіт саясат ұстанып келеді. Барлық мемлекетпен достық қарым-қатынас орнаттық. Дегенмен әскеріміз кез келген қатерге тойтарыс беруге дайын болуға тиіс. Сарбаздарымыздың жауынгерлік рухы биік, отаншыл болуы аса маңызды. Сондай ақ президент әскерлерге жан-жақты қолдау көрсету мемлекеттің айрықша назарында болатынын баса айтты. Өйткені түрлі қақтығыстардың көбеюімен геосаяси тұрақсыздық қашанда сақадай сайтыруды талап етеді. Ал қуатты армия елдігіміздің берік қалқаны, тәуелсіздігіміздің мызғымас тұғыры. Досжан Маратұлы, Жасұлан Жақсай, президент телерадио кешенінің көмегімен, ұлттық арна.